Сәлеметсің бе, қымбатты оқушым. Бүгінгі түсіндіретін сабағым 123-ші сабақ. Жазбаша көбейту және бөлу алгоритмін қолдану дейді. Сабағымды көріп отырған болсаң, подписация кнопкасын басып, қоңыраушан басып қойсаң, менің шыққан сабақтарым саған көрініп тұратын болады. Бірінші тапсырмада сәйкес келетін сандарды таңдап ал, суреттегі жазушылардың шығармалары мен кейіпкерлерін ата дейді. Мына тұрған үйшіктерде 680 шығу үшін 540-қа қандай санды қосуымыз керек? 140-ты. Демек, Николай Носовқа сәйкес келетін шығарма, міне 140. Мынау сурет қай шығарма білеміз бе? Дым білместің айға саяхаты, иә? Незнайка на Луне дейді. Енді 620-ға 60-ты қоссақ 680 шығады. Ол бізде мынау болады, иә? Мен шығарманың атын білмеймін, бірақ мультфильмнен, оқыған ертек кітаптарынан сендер білулерің мүмкін. Енді Алан Милн дейді. 930 шығу үшін 30-ға қандай санды көбейтеміз? 31-ді көбейтеміз. Яғни бізде осы сурет сәйкес келеді. Және 930 шығу үшін 10-ға 93-ті көбейтеміз. 93 бізде натурған қоянның суреті. Енді үшінші жазушы бізде Астрид Линдгрен дейді. 230 шығу үшін 150-ге 80-ді қосамыз. 160-ға 70-ті қосамыз. Яғни 80 мен 160 ол мына екі сурет екен. Міне 80 және 160 бізде натурған сурет екен. Енді үш жазушыға екі шығармадан 6 сурет берілген екен. Міне мына жерде шыққандарын жазып қойдық. Енді келесі. Екіншісінде есепте дейді. 244 сантиметрді 4-ке бөлеміз. Міне мен барлығын жазып алдым мына жерде. Енді көбейту мен бөлуді алдыңғы сабақтардың барлығында түсіндіріп келе жатырмын. Тағы да баған түрінде бір рет есімізге түсіріп өтейік. 244-ті егер де біз 4-ке бөлетін болсақ, 2 4-ке бөлуге жетпейді ғой, біз 24-тен аламыз. 24-тің ішінде 4 6 рет бар. 6-ны қайтадан 4-ке көбейтіп жазатын болсақ, ол 24 болады. Міне. Енді 24-тен 24-ті азайтсақ, ол 0 болады да оны жазбаймыз, мына келесі тұрған 4-ті түсіреміз. 4-тің ішінде 1 рет бар. 1-ді қайтадан 4-ке көбейтетін болсақ, ол бізде 0. Міне, 4 болады да, екеуін азайтсақ 0, яғни қалдықсыз бөлінді. Яғни 244 сантиметр жіпті мысалға 4 бөлікке бөлетін болсақ, әр қайсында 61 сантиметрден шығады екен. Енді қараймыз келесі. 135-ті көбейтеміз 5-ке. Не істейміз біз алғашында? Мына 5-ті аламыз да, көбейткіш, екінші көбейткіш, бірлікке көбейтеміз, ондыққа көбейтеміз, жүздікке көбейтеміз, шыққандарын жазып отырамыз. 5 жердегі 5, 25. Енді қараймыз, 25 деген жерде бізде бірлігі қайсы? 5 қоя, 5-ті жазамыз да, 2-ні ойда ұстаймыз. 5-ті 3-ке көбейтеміз, 15. Ойдағымен қанша болады? 7 болады, 17. Ойда 15-ге 2-ні қоссақ 17 болады да, 7-ні жазып 1 ойда болады. Сонда 5 жердегі 1-іміз ол 5, сонда 5 жердегі 1-іміз ол бізде болады 5, 575. А демек мен мына жерде оны шатасып, жоқ, жаңа ойдағымен ол бізде 6 болады, 675, дұрыс я, мынаны дұрыс жаздым. Енді қараймыз. Мына жерде қалай 62 шықты? 1 метрде бізде 100 сантиметр бар ғой, демек 2 метр дегеніміз ол бізде болады 200 сантиметр. Яғни 248-ді 4-ке бөлсек 62 шығады. 568 4-ке бөлсек дәл осы сияқты. Оқушым өзінің видеоны тоқтатып қойып тексеріп көрсең болады. Одан кейін барып ары қарай жалғастырып түсінбеген жерің болса қарайсың, салыстырасың мен жауаптармен. 142 болады, мына 160. Дәл осы сияқты бөліп шығатын болсақ, бізде мынадай жауаптар шығады екен. 1 сантиметрде 10 мм бар. Демек 53 сантиметрде 530. Ал оған 4-ті 530-ға 4-ті қосатын болсақ 534 мм болады. Міне, оны 3-ке бөлетін болсақ 178 болады екен. Енді келесіде үшінші тапсырмада теңдеулерді шеш дейді. Берілген теңдеулерді жазып алдым. 988-ден сан азайтамын, тең 128 5-ке көбейтем. Енді не істеймін? Бірінші өрнектің теңдеудің сол жағын жазып алдым да, оң жағындағы көбейтуді орындадым. 640 болды. Енді ары қарай белгісізі азайтқыш болып тұрған теңдеуде қалай жасаушы едік? Азайғыштан айырманың мәнін алып тастаймыз, е? 988-ден 640-ты алып тастасақ 348 шығады екен. Міне сосын қайтадан оны белгісіз мына цының мәнін алып келіп мына жерге қоямыз да, дұрыс теңдік қылып жазып қоямыз. Келесі дәл осылай. Теңдіктің теңдеудің сол жағын жазып аламын да, оң жағында 630-ды 2-ге бөлгенде есептеймін 315 болады. Одан кейін мыңнан, дәл мына есепке ұқсас, азайтқыш белгісіз, мыңнан 315 азайтатын болсам, 685 болады екен. Келесі, төртінші тапсырмада, Карлсонның үйінде 240 құты тосап бар. Оның 5-тен бірі құлпынай, 2-ден бірі қара өрік, қалғаны шиеден қайнатылған. Яғни жазамыз шартының барлығы 240 құты. Құлпынай 5-тен бірі, қара өрік 2-ден бірі, шие белгісіз. Енді не істеймін? Қанша
құты шие бар дейді. Яғни мен не істеймін? Бірінші құлпынайды тауып алу үшін 240-ты 5-ге бөлем, 48 шықты. Қара өрік тауып алу үшін 240-ты 2-ге бөлдім, 120 шықты. Екеуін қостым, 168 шықты. Енді барлығынан 240-тан 168 алып тастасам, 72 құты шие тосабы қалады екен. Енді мына жерде дәл осылай. Сенбі күні Винни Үрпек, Винни Пух деген мультфильме 16 килограмм бал жинады. Бұл оның бір апта ішінде жинаған балының төрттен бірі. Сонда не деп жазамыз? Сенбі күні 16 килограмм. Яғни бұл төрттен бірі деп тұр. Бұл төрттен бірі. Бір апта ішінде жинаған балының Винни Үрпек бір аптада қанша бал жинаған дейді. Яғни мынаның төрттен бірі. Енді қараймыз, егер бұл деген есептер болса, онда ол жанама есеп керісінше, яғни сенбі күні барлық бір аптада жинаған балын былай төртке бөлетін болса, сенбі күні міне соның бір бөлігінде жинағаны 16 килограмм. Мек, мына жерде де 16, мына жерде де 16, мына жерде де 16, төрт рет 16-ны қосып шығатын болсақ, онда бізде Винни-Пухтың бір апта ішінде жинаған балы шығады. Болмаса 16-ны не істейміз, керісінше 4-ке көбейтеміз, 4-ке бөлмейміз. Егер бізге былай деп айтса, бір апта ішінде 16 килограмм бал жинады, оның 4-тен 1-і десе, онда 10-ың десе, онда 16-ны 4-ке бөлетін едік. А бұл жерде бұл деп тұр, бұл деген жерде біз оны көбейтеміз. Соны жауабы, бір аптада қанша литр бал жинаған дейді, 64 литр бал жинаған деп жазып қоямыз. Келесі 5-ші тапсырмада. Кесте бойынша өрнектер құрастыр және жаз. Қосылғыш, қосылғыш, қосындының мәні. Яғни мына бірінші қосылғыш, мына екінші қосылғыш, я? Мен міне жазып шықтым. Осыны енді екеуіміз бірге есептейміз. 402-ні 2-ге көбейтетін болсам, 400-ді 2-ге көбейтсем, 800, 2-ні 2-ге көбейтсем, қанша? 4, 804. Оған 160-ты қосатын болсам, 964, я? Ауызша орындауға да болады. Кез келген санды 0-ге көбейтсек, 0-дің өзі шығады. 505-ті 5-ке бөлсем 101 болады. 101-ге 0-ді қоссам 101 болады. Енді мына жерде 56-ны 7-ге бөлетін болсам 8. 0-дерді неге сызып тастадым? Өйткені мына жақта да 1-0, мына жақта да 1-0, иә. Сонда 890-ға 8-ді қоссам 898, міне ауызша шығаратын есептер. Кез келген санды 1-ге бөлсем, сол санның өзі шығады. 45-ті 3-ге бөлсем 15 шығады. 86 мен 15-ті қосатын болсам 101 шығады. Кәдімгі өзіміз білетін қарапайым, тіпті бірінші сыныпта да бұны шығарады. 86-ға 15-ті қосам, 6-ға 5-ті қосам 11 бір ойда, әлі бір ойда. 8-ге 1-ді қосам 9, ойдағы мен 101 болады екен. Келесі екіншісінде 96-ға 48-ді бөлетін болсам, ол 2 болады. Ал мына жерде 858 болады. 2-ні 200-ге көбейтсем 400, 4-ке көбейтсем 8, 408-ден 301-ді алып тастайтын болсам 107 болады. Енді 8-ді 2-ге бөлсем 2, демек 800-ді бөлсем 400. 800-ді 4-ке бөлсем, а мына жерде 4-ке бөлу екен ғой, мен 4-ті көріп тұрып 2 деп айтыппын. 8-ді 4-ке бөлсем 2, 800-ді бөлсем ол 200 болады, иә. Енді 299-ді алып тастасам, ол бізде 101 болады екен. Кез келген санды өзіне бөлгенде 1 шығады, кез келген санды 1-ге көбейткенде өзі шығады. 54-тен 1-ді азайтатын болсам, 53 болады. Міне осымен, бұл екінші кесте бойынша. А екінші кестеде міне барлығы бізде не деп тұр? Азайғыш, азайтқыш, айырманың мәні деп тұр. Яғни мен мына жерде жаздым. Бірінші мына азайғыш, азайтқыш, одан кейін екеуін ортасында азайту амалы болады, иә. Енді былай дейді, дым білмеске өрнектер бойынша есеп құрастыруға көмектесейік. Мына дым білмес, иә, мына жерде конструктор деп айтамыз ғой біз, иә, бәріміз лего ойнаған жақсы көреміз ғой. Осындай құрастыратын неше түрлі детальдары бар, иә? Детальдардың саны әр түрлі болады. Соған байланысты қазір өзіміз есеп құрастырайық. Енді А, Ә, Б, В деп мен өзімше 4 түрлі есеп құрастырдым. Ал сен оқушым өзің осындай есептер құрастырып жазсаң болады. Енді былай деп жаздым мен. Бірінші өрнек ол 45 қосу 25 көбейту 3. Мен осыған есеп құрастыруым керек. Көк детальдан 45-тен, ақ деталь 25-тен барлығы 3 қорапқа қанша деталь салынды, қанша дана, қанша штук деген сөз, иә. Енді 45 пен 25 қоссам 70, 3 қорапқа 210 дана, яғни 210 деталь салынған екен. 210. Яғни міне, бірінші өрнекке есеп құрастырдық. Екінші өрнекке қараймыз. Екінші өрнекте
Қызыл, мысалға, детальдар жалпы саны 450, жасыл детальдардың жалпы саны 250, ол соны 5 қорапқа бөліп салды. Сонда бір қорапта қанша детальдан болды? 450 мен 250-ді қоссақ 700, 700-ді 5-ке бөлсек 140. Яғни мына жерге жазып қоямыз. Бір қорапта 140 дана, яғни деталь. Келесі амал ол бізде нандай деп тұр мына 85, 25, 40. Осыған есеп құрастыруымыз керек. Мен былай құрастырым. Сары деталь 85, көк деталь 25. Ол мысалы досына 40 детальді берді. Общие сарыдан да, көктен де араластырып, өзінде қанша деталь қалды? Енді 85 пен 25-ті қоссам 110, 110-нан 40 азайтсам 70 деталь қалды деп жазамын. Енді V-сында мынандай өрнек. 500 азайту, 120 көбейту 4. Барлығы 500 деталь болды бізде. Салды 120 детальдан 4 қорапқа. Қалды қанша деталь? Яғни бір қорапқа 120 деталь сияды болмаса, солай бөліп салғымыз келді, иә? Бірінші амал қайсысы көбейту? 120-ні 4-ке көбейтсем 480, 500-ден 480 айтсам 20 болады. Сонда жауабында жазам 20 деталь қалды деп. Енді келесі, міне барлығына есеп құрастырдық. Одан кейін 7-ші тапсырмада былай дейді. Ұзындықтары 1 дециметр, 28 мм, 4 см, 5 мм болатын кесінділер сіз ең ұзын кесінді, ең қысқа кесіндіден қаншаға ұзын екендігін тап дейді. Яғни 1 дециметр ол бізде 10 см, а 1 см дегеніміз 2 тор көз. Яғни 1 дециметр біріншісі 10 см болса не болады? Міне, кәдімгі өзіміз сызғыш аламыз да, сантиметр мен сызғыш 10 см сызып шығамыз, иә? Ал мына 28 мм деген ол қанша болады? 2 см, иә? 2 см 8 мм. Яғни міне 2 см толық барда, одан кейін 8 мм-ді мен міне 3 см-ге, егер мына жер болса, ол бізде 3 см болады ғой, иә? Соған кішкене жетпейтін қылып, міне сіздің өзім шамамен, а біз сызғышпен 2 см 8 мм-ді, яғни 28 мм-ді нақты қылып сызып қойсақ болады екен. Енді келесі 4 см 5 мм деген сөз. 4 см 8 тор көз болады ғой. 5 мм дегеніміз ол 1 тор көз болады. Сонда мына 4 см және тағы да 1 тор көз мынау бізде болады екен 4 см 5 мм. Енді барлығын миллиметрге айналдырып жазайықшы. Мынау бізде қанша болады? Мынау бізде болады 45 мм. Ал мынау бізде болады 28 мм, иә? Ал енді мына жерде 10 дециметр деген ол қанша болады бізде? 100 мм. Ең ұзыны қайсы екен? 10 дециметр, ең ұзыны осы екен. Ой, 1 дециметр. Кешірім өтінем, 10 сантиметр деп жаздым да, 1 дециметр, иә. Енді мына жерде 28 деп өз берілген, ал мына жерде 4 сантиметр, 5 мм деп тұр. Қайсысы ең ұзыны деп тұр? Сонда ең ұзыны қайсысы? Мына жерге 100 сантиметр деп жазып қойдым. Қазір өзгерте салайыншы. Мына 100 сантиметр. Енді 1 дециметр 100 мм. Енді ең ұзын кесінді, ең қысқа кесіндіден қаншаға ұзын дейді. Демек, мынау қаншаға ұзын? Міне, мынаны табуымыз керек. Мынау қаншаға ұзын? Ең қысқа, ең ұзын кесінді. Сонда біз жазамыз 10, 100 мм, азайтылған 28 мм. Е, мына жерге жазып қойсам болады. 1 дециметр азайтылған 28 мм деп. Одан кейін мен дециметрді мен миллиметрге айналдырып жазғанды жазам. Сонда ол бізде болады мына жер 72 мм. Сонда жауабы 72 мм-ге жауабында жазып қоямыз. 72 мм-ге ұзын деп жазып қоямыз. Келесі тапсырмада, 8-сінде белгісіз санды А әрпімен белгілеп, теңдеулер жаз және есепте. Егер белгісіз санды 4 есе кемітетін болсақ, 210 шығады. Яғни А бөлінген 4-тен 210. Енді егер белгісіз саннан, яғни А-дан 452-ні азайтатын болсақ, онда 58 шығады. Міне мен соның барлығын жаздым екі теңдеуді. Және не істейміз, осы теңдеулерден шығарамыз. Мына жерде белгісізі бөлінгіш болғандықтан көбейту болып өтеді. 214-ке көбейтсем 840 орнына қоямыз. Мына дұрыс теңдік жазып қоямыз. Енді мына жерде белгісізі азайғыш, мына қосу болып өтеді. Жауабы 510 болады. Енді логикалық тапсырма 9-ші. Кітап дүкенінде кітап сатып алу үшін алмаз, кәмшат, гауһар, болат және нұржан кезекке тұрды. Яғни 5 бала кезекке тұрды, иә? Алмаз кәмшаттан бұрын, бірақ нұржаннан кейін тұр.
Демек, алмаз Камшаттан бұрын, бірақ Нұржаннан кейін тұр. Яғни Нұржанның артында, бірақ Камшаттан бұрын тұр дейді. Ал Гауһар мен Нұржан қатар тұрған жоқ. Яғни Гауһар ол мына жерде емес, және мына жерде емес. Демек, Гауһар немесе мына жерде, немесе мына жерде, мына екеуі емес. Қазір біз көреміз қай жерге Гауһарды қоятынымызды. Сонда, ал енді ең соңғысын былай дейді. Гауһар мен Нұржан қатар тұрған жоқ, ал Болат. Болат, Нұржанның да, Алмастың да, Гауһардың да қасында тұрған жоқ. Егер біз мынаны Болатты мына жаққа қойсам, онда Гауһардың қасында болып қалады. Сондықтан Гауһарды мына Алмас пен Камшаттың ортасына қоямын. Сонда болады екен Нұржан, Алмас, Гауһар. Қаз қайтадан басынан жазып шығайыншы. Мына жерді өшіріп тастаймын да. Нұржан. Қайтадан жазам. Нұржан бірінші тұр екен. Қазір тексереміз. Алмаз, одан кейін Гауһар, Камшат, Болат. Енді тексереміз берілгені бойынша міне. Алмаз Камшаттан бұрын, бірақ Нұржаннан кейін тұр. Дұрыс қой, а? Дұрыс. Гауһар мен Нұржан қатар тұрған жоқ, екеуі ең бастысы. Ал Болат Нұржанның да, Алмастың да, Гауһардың да қасында тұрған жоқ. Ол Камшаттың қасында тұр, а? Балалар қандай кезікпен, демек, мынандай бірінші Нұржан тұр, екінші Алмас тұр, үшінші Гауһар, төртінші Камшат, бесінші кім тұр екен, ең соңында Болат тұр екен. Осылай бір Нұржан, екі Алмас, үш Гауһар деп кәдімгідей былай бір, екі, үш, төрт, бес деп өзіміз дәптерімізге жазып қоямыз.